Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Кеше шапағат мүгедектердің қайырымдылық қоры үшін ерекше күн болды. Осы қорға арнайы табан тіреген жеке кәсіпкер Үміт Бәйтенова өз қаржысынан ондағы қор мүшелеріне кереует сатып берді. Арнайы фирмадан жасалынған кереуеттің шапағаттықтар үшін игілігіне жараса игі. Толығырақ келесі бейнебаянда. Кеше қаламыздағы шапағат мүгедектердің қайырымдылық қорына арнайы жаны жайсан кәсіпкер Үміт Бәйтенова ногавестің кереуетін сыйға тартты. Бұл шапағат клубына келген мақсатым, бұл жерде естігім, жақын арада. Осылай мүмкіндігі шектеулі азаматтар осында жаттығу жасап, әрі бұл жерде өмір сүретін білгеннен кейін, мен бір қол жәрдемімді тигізгім келді. Өйткені бұл біздің Түркістан қаласына әрине бір ғана жерде массажын сондай демонстрациялық залы бар. И ол жерге әрине бұл кісілер келе алмайды. Сондықтан осында келіп, жабдығышта жатып, рахаттан демалсын деп, демалыстан бұрын сауығу келеді. Бұл шығыттеріне жұмыс берілетін жабдығыш, және де мұны тынығады, нерв жүйесіне өте жақсы көмектеседі. Және кислородный насыщение деп жатамыз, оттегімен қамтамасыз етеді ағзаны, және магнитті көрісті күшейтеді. И және мұны қан айналым жақсарғаннан кейін, уже көптеген хронический заболевания деп жатамыз, көп созылмалы аурулар уже постепенно сауыға бастайды. Өздері мүгедек болса да, рухтары биік жандардың көңіліне қуаныш сыйлады. Арнайы Корей елінен әкелінген бұл кереуеттің қасиеті денедегі суықты ағзадағы шылақты алып, сырқат жерлерге пайдасы өте зор. Барлық жағдайда да көмектеседі. Айтып өтіп жатыр. Енді біздің емделуші азаматтарға сол Корея аппаратының емін берсін дейміз. Массаж аппаратының. Сол кісі Үміт апайымызға еңбегіне берекесін беріп, осы халықтың игілігіне жұмыс жасай берсін, халықтың тек алғысын алсын дейміз. Мұнымен бірге денедегі артық қанды тазалап дұрыс жұмыс істеуін қалыпқа түсіреді. Жаны жомарт, жүрегі кең, қолы қайырлы жанның осы бір бастамасы өзгелерге үлгі болса, ал кәсіпкер жоспарларының ұшан теңіз екендігін жеткізеді. Шынар Баян, Бақытжан Файзулла, Тұран Түркістан.